Раз, два, три. Уф, кайф, жаз. Ей, нөп, ей. Ей, Болды. Ё-моё. Жарап кеттім ғой. Е, қалай жағдай? Не істеп Қайдан жатырсың? келатсың? Суға түсіп жатырсың ба? Иә, Мен ана жақтан келе жатқанмын ғой. Жаз ғой, каникул, демалып жатырмын мен. Е, базар жоқ, базар жоқ. Е, школа жазып бітті де, бассейнге түсіп алу керек еді. Е, мен де түсіп алсам бола ма? Жібер, жібер, сен де бассейн ғой бұл. Конечно болады, мен де бассейнім ғой, черт десе. Оп, оп. Е, қайдан Е, келатырсың? фу, мынаған, е, мынаның ішіне сиіп тастағансың ба, не сасып жатыр ғой мынаның іші. Иә, жаңа сигім келіп түсіп сие салдым. Е, қайдан келатсың? Е, ана жақтан келе жатырмын е. Не бар Анау ол? жақтан. Иә, ол жақтан бір шахта сияқты ма, бір нәрсе бар, соны көру керек еді. Аха, шахта? Иә, Е, қойшы. Шахта барып көреміз. Е, серьезно айтамын мен саған, не? Е, Е, білмеймін. қорқасың ба не сен? Қорықпаймын мен. Просто барғым келмейді ше. Е, жүрсе, балаяқ те қызық қой. Е, сен қорқып тұрсың ғой, е, шынымды айтшы. Е, қорқып тұрған жоқпын мен. Е, қойшы, е, қорқып тұрсың ғой. Жоқ, жүр ал, барайық ал. Қорықпаймын. Е, Мен. тоқта, е. Бірақ әлі бармай Адам ақ бар қояйық ма? қазір. Е, ей, дануен кім келген шығар, е? Пло келген шығар, пло, пло. Е, білмеймін, ол кеткеніне қай заман, 2 ай бұрын кетті ғой. Жүр, көрейік. 2 ай бұрын. Иә. Үйін көрейік та, е. Бізде тамақ та қалмады ғой, анау тамақтан тұрғанына бір ай болды ғой, ше, нормально тамақ ішу керек еді. Шыбын Күніге бір. қаптап кеткен ғой ана жерде, көрдің ба? Көрдің ғой, ана тазалау керек, е, үйімізге химчистка андай специально андай тазалайтын адамдар шақырамыз да. Е, мынандай Ақшамыз көп сияқты. Бассейн кір-кір болып кетті. Е, ол бассейн исаак ғой, бассейнге түспейді да ғой, ол әшейін просто әдемілік үшін қойып қойған ба, білмеймін бәле ғой. Солай ғой, иә. Так, мына үйінде ешкім жоқ сияқты ғой әлі, мына сонда жабық тұр ғой, не істейміз, е? Жабық тұр ма? Кірмей қояйық. Айқайлашы, кәне, айқайлашы, плеу деп. Ей, про! Ей, Ей, про! Пле, пле, аты кім еді өзінің, шын аты кім, Пле ма? А? Білмеймін. Шын аты Маған кім еді? Плөм деп таныстырған енді. Плө Е, оның аты Пле емес, е, Пле деп андай мықты адамды айтады ғой, бізді әдейі черт қылып тастаған ғой, сүмелек десе, оны көрсету керек оған. Е, мынаны қара, ноутбуктың, мынаны қара. Е, мына жақта видео түсіру керек қой ютубқа, иә. Кәне, келші, мен сені түсіремін. Сен өтіріктен бір нәрсе интервью беріп жатсай. Э, давай. Давай, бір, екі, үш. Құрметті достар, бүгін мінекей бізде ноутбукқа обзор. Бұл обзор, ноутбуктың аты білмеймін, мына ноутбук китайский ноутбук секілді, міне, арты осындай. Наклейкасын жабыстырып тастаған крипердің. И алдын көрсетемін сіздерге осылай. Старис. И қойшы, кетші, түсірмеші. Жап-жаңа Е, болып кетті. тупой, сен деген дым түсіре алмайды екенсің ғой, е мое, қуар екенсің ғой сен деген. Так. Е, чё за шахта, кеттік, көрейік та. Барамыз да, точно ма, қорықпайсың ба? Ә, қорықпаймын мен. Жүр, балаяқ ал. Ей, өзің көр енді, мен саған плюсты айттым, балаяқ деп. Ал бұл сенің ары қарай өзің білесің. Саған бір нәрсе болып қалса, мен кінәлі емеспін, не, түсіндің ба? Кеттім мен. Қаяқта ол? Кім саған Ана тиісіп жүргенін оң жақта. көрсетті? А? Кім саған тиісіп жатқанын көрсетті? Өй, кетші, бәле, сен менен ұтылып қаласың ғой төбелессек. Шығасың ба бірге бір конкретно? Көзің тұрмайды ғой, інім, қойсай, болды ғой. Көрдің ба, е, мынау жақты просто көріп қалдым осыны. Е? Ана жақтан келе жатқанмын ғой мен деген. Не? Мынандай жоқ еді ғой, мен мына жақта футбол ойнап едім ғой кеше ғана. Е, білмеймін ғой, сол бір нәрсе соғып тастаған ба, бір адамдар келіп, шақты ғой мынау деген. Мынаны қарасаң, мынау ескі бір шақты сияқты ғой, қарасай, шөп басып кеткен ғой үстін. Соны енді. Қайдасың, е? Мына жақта тұрсың ба? Кет, төбесіне түсіп көрейік, не бар? Төбесінен кіруге болады ма екен? Жоқ, ешнәрсе жоқ қой мына жақта. А, Дым жоқ ештеңе. мына жақта. Бұл андай Ема. Фигурасы пирамида ұқсайды екен, иә? Сол ғой, кіріп келеміз ба? Көрейік. Давай, о, абайлай, мен де Ойбай. бірінші рет көріп тұрмын, қорқынышты сияқты екен. Так. Қорқынышты звук. Қолымызға, иә. Қолымызға факел ұстап алайық, қап қараңғы ғой мынаның іші. Иә, ей, давай, бүйтейік, ну. Е, мынау түрме ғой мынаның іші. Сен қай жағына түсесің, мына жаққа, мына жаққа ма? Е, білмеймін, сен қайсысын таңдайсың? Білмеймін, мә, оң жағына түсемін. Мен онда сол жаққа барайын, давай. Е, байқа, е. Е, че за оң жақ бір андай оңай бір нәрсе түсетін сияқты бар ғой. Мен сол жаққа барсам, мен бір нәрсе тістеп Е, алатын давай, сияқты ма, ауысайық. қорқып тұрмын. Ауысамыз, иә. Давай. Давай, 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 кеттік. Е, давай, аша түселік. Так. Ей, Уа. үй, Ей, екі ей. жақ бірдей ғой. Ой, ой, әшейін лестница екен ғой. Сен де айттың ғой, сен өзің қорқып жатрсың ғой, бүйтемін, бүйтемін деп, черттар ұқсап. Е, көрсін деп жатырмын ғой мен, сен жалғыз жүріп. Айтып тұрмын ғой, мен ешкімнен қорықпаймын. Е. Ей. Қойшы, сен ғой айтқан. Ана жақта бірдеңе жанып тұр. Е, анау жақта бірдеңе көріп тұрмын мен. Не ол ана жақта? Білмеймін. Фиолетовый бір нәрсе, бір нәрсе жанып тұр ма, бір нәрсе болып тұр ғой. Иә. Не істейміз, е? Е, мынаны, бірінші мынаған барып келейік. Мынау, мынау шөп қояйыншы қазір, шөпті. Немене бар еді мына? Факел қойып қояйыншы, қап қараңғы екен. Ё-моё, немене бар? О, ема! Ей. Не? Не бұлар? Сундук? Е, бұлар сундуктар ғой мынау. Ема, анау біз клад тауып алдық. Е, клад, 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 білесің ба не екен? Күшті. Ема, мынаны қалай? Алмаз. Ема, е, нуб, е, тупой, біз баймыз енді, ей, кеңкілес. Е, ана Е. Пүлоның енді көтін айыламыз мына. Енді ол бізге наоборот пүло деп айтады, біз оны нуб деп айтамыз, ұқтың ба? Е, күшті, иә. Біз тілеуміз. Мынаны қалай енді, садақ бәле? Е, менде де бар. Атпа, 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 атпа. Керек Атпай болады. ақ қояйық, е, жарайды. Е, Алдым бәрін ғой, алдың ба? Иә, мен Алдың ба алдым. барлығын? Е, мынаны қала, мына жақта железо бар екен. Алсай, ол да керек болады ол. Алып алдым, болды, болды, болды. Ема. Мында не бар? База Е, жоқ, алмаз база алсай. жоқ. Все, алдым, алдым. Е, Ё-моё, не? Мә. Может, қайта береміз? Бармай ақ қояйық ар жаққа, иә? Е, білмеймін, менде де кішкене андай қорқыныш бар сияқты бар ғой. Е, жетеді осы алмаз, ар жақта бар деп ойламаймын мен. Қорқам. Е, онда мына заттарды үйге қойып келейік, потом барып қайтадан келейік та, мына кіріп көрейік, не болатынын көрейік, давай ма? Кет, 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 пакик. Давай, тез Е, барып ну. келейік. Не? Ертең машина сатып аламыз, үй сатып аламыз, прикинь. Е, сол ғой, е, үй сатып аламыз, Ура. машина аламыз, мына жақтан көшеміз. Е, вообще мынау біздің үйіміз деген шалага ғой, общага сияқты. Е, біздің қызымыз болады енді. Ну, Е, қызың, қызды қояды ше, бірінші ана жерде тіліңді реттеп алшы, ұқтың ба? Тісіңді, тісіңе брекет қойып, андай тісіңді дұрыстап, ай, тіліңді кішкене адам ұқсап істеп алсай. Сен, сен өйтіп айтпай ақ қойсың маған. Өздері бір кереметтей, красавчиктей әңгіме айтады маған. Е, қарашы, мен сенің түріңе қарағанда красавчикпін ғой. Сен анау не, үстіңдегі жаман жаман киім киіп алғансың. Сол киім аламын ғой ертең. Баймыз ғой біз. Е, бармай Ертең қояйық, ну, а? Бармай қоямыз, а? Е, қойшы, неме қолға білесің, кеттік, балайық, көрейік та, кішкене қызық қой, Қорықпаймын, маған да қызық болып қорықпаймын тұр, не мен болған. просто. Ей, тупой, ей, ана жақта тағы да жаңағыдай алмаз бір нәрсе тауып алатын шығармыз, е, кім біледі? Ей, давай. Кеттік, балайық. Так, е, басқа біреулер біліп қалмасын, не, ана артымыздан пүле келіп, ойбай, бір нәрсе деп. Бірақ пүле жоқ қой үйінде, иә. Үйін ұрлап жатқан жоқпыз ғой біз, тонап жатқан жоқпыз ғой. Тонадық қой Е, алдында. бірақ шынымен, е, Компьютерін алып кетіп. Тонайық, тонайық дейсің. Е, болмайды ғой негізі, ұрлықты бір қорлық дейді, негізі тонауға болмайды ғой. Ей, жарайды. Не болды? Қызмет еттік қой оған. Е, мынаны қала, е, садақпен атып көрейін мынаны қала. О, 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 анаң қадалып қалды. Қадалып қалып жатыр. Кеттік, е, оғымызды алып алайық, кеттік, балап келейік. О, Е, Ой. ну, ну, тартып Ой. отыр анау. Өзіне тартып е, отыр. анам бізді тартып жатыр ғой, е, мынаны қала. Е, бергеш, бері, қорқып тұрмын мен, е. Давай, Не Сулифа. істейміз, е? Е. Ладно. Е, Сулифа істесе, сен ғой. Е, мен Бал, сен, қорықпаймын. сен бірінші келші. Мен үлкенмін ғой, иә, сен. Давай, мен сенің артынан Е, келемін, давай. мынау жаман тазады мен. Е, е, құтқар, е, құтқар. Е, Е, ана тартып жатыр ғой мені. Ё-моё. е, давай. Қойшы, мен қорқып тұрмын мені. Көрейік, барып. Алмаз көп сау ол жақта. Прикинь. Е, бірақ шынымен, е, алмаз балша. Е, жарайды, кіліп келейік, давай, біл. Бірге көріп, бірге келейік, давай, кеттік. Бір, Бір. екі, үш. Ема, басым айналып жатыр.